Қайырлы құрметті телекөрермендер, бұл менің замандасым бағдарламасы. Әдеттегідей біз бағдарламасында біздің елімізде өнегелі жұмыс жасап жатқан түрлі саладағы азаматтармен кездесіп жатырмыз. Бүгінгі біздің қонағымыз міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының Шымкент қаласы бойынша филиалының директоры Сәбит Құралбек мырза. Ассаламу алейкум аға. Уалейкум ассалам. Өзіңіздің кестеңізде бізге уақыт бөлгеніңізге рахмет. Ең бастысы өзіңіз медициналық қызметкерсіз. Қайда оқыдыңыз? Медицинаға қалай келдіңіз? Мүмкін әулетіңіз медицина қызметкерлері болды ма? Жоқ. Бізде отбасымызда бірінші, не только отбасында, ағайындардың арасында медицина таңдаған сол кезде жалғыз мен болдым. Соны сәтін салып мектеп бітіргеннен кейін бірден түсе алмадым. Әскерде болып, Совет кеңес заман әскерінде. Содан келіп 89 жылы Қарағанды қаласына тапсырып, Қарағанды қаласында мемлекеттік медициналық институтты тәмамдадым 96 жылы. Бітірген хирург мамандығы бойынша біттік. И біз біткен кезде, мысалы біз оқуға түскенде бұл 30 жылдықтың, тәуелсіздігінің 30 жылдығының бір атап өтетін нәрсесі. 89 жылы мен әскерден келіп, ол кезде кеңестік өмір. Оқуға жұмыс факультеті деген болатын, сол арқылы түскенбіз. 91 жылы уже сол кездің өзінде алғашқы біздің тәуелсіздігімізге өзімізге деген бағыттар болды. Үйтіп 90 жылы бірінші қазақ тобы ашылды. Сол институт, сол қазақ тобын оқыдық. Сосын 91 жылы тәуелсіздігімізді алғаннан кейін бізді ары қарай дамыту оқыту мәселесі терең қаралды. Сөйтіп арнайы топ құрып, жан-жақты медициналарды, мысалы Европаның медицинасын, Азияның, Шығыстың медицинасын ендіру мәселесі бойынша дайындықтар өтті бізде. Сол жерде Шығыс факультеті деген ашылды. Осының барлық тәуелсіздіктің арқасында сол кезде. Әйтпесе ол кезге дейін ол сұрақтар қаралмаған сұрақтар. Сондай бір сол заманда біз өте бір ыңғай сәтті, бізге сәтті түскен болды. Көңіл жақсы бөлін, көп тек қана ең төменгі нелер кафедра меңгерушісінен жоғары азаматтар ғана сабақ берді бізге ұстаздар. Соның нәтижесінде біздер үлкен білімдерді алып, мүмкіншіліктерін өздеріңіз білесіздер, ол жылдар 90 жылдар өте қаржылық жағдайым өте қиын болды. Мынау жаңадан кеңестен шыққаннан кейін оның үстіне жаңадан 93 жыл теңге ауысып, енді біз өзімізді аяққа тұрып жатқан кезде біздердің шетелге бару мәселелеріміз шешілмей қалды. Негізгі бағыт-бағдар алғаш оқып жатқан кезде қазақ тобын оқытып, содан жаңадай жан-жақты білімдарлар дайындау кезінде мақсат болған, но қаржылық қиыншылықтарға байланысты институтын біздер бара алмадық. Но ұсыныстар болды, сол институтта қалуға мүмкіндіктер көп жасалынды, әсіресе қазақ тобынан. Содан 96 жылы біздер бітірген кезде біз мынау алғашқы міндетті сақтандыру кезінде жұмыс бітіріп, сонда жұмыс бастадық Қарағандыда. Мен хирург болып бастадым. Сөйтіп алғашқы 3 жылына 96, 97, 98 жылы осы сол кездегі міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінде жұмыс жасадық. Бұның өзінің оң жақтары сол кезде болды. Оны айтып өту керек, себебі істеген атқарылған жұмыстар бойынша төленетін болды. Сосын кейін медициналық ұйымдарда есептеулерді түсіне бастадық. Ол әр емнің бағасы анықталды, осындай бастамалар болды. Бірақ бұл жерде қатерлер толық есепке алынбаған. Ол кезде енді өзіңіз білесіз, мемлекет жаңадан тұрып келе жатқан мемлекет. Сондықтан көп қатерлер ескерілмеген. Себебі даже мынау қаржыны сақтау ол кезде екінші деңгейлі банктерде болды. Және мынау қаржыны жұмсау бағытында медициналық көмектен басқа да бағыттар деген тармақ болды. Осы басқа да бағыттар тармағы қордың жаңағы ақшаның толық бір жерде жиналуының мүмкіндіктер бермеді. Сондықтан бұл өзін өзі сол кезде қиын кезде ақтай алмай кішкене не болды, сол қатерлердің бәрін ескеріп, қазіргі кезде өздеріңізге белгілі мына сол кезде елбасының үлкен бір бағдарламасының бірі 98-ден кейін білесіздер, ана үлкен стратегия 20-30 бағдарламасы құрылды.
сол бағдарлама аясында 2002 жылы денсаулық жылы деп аталды. Сол кезде бастап осы денсаулық саласына үлкен реформа қажеттігі айқындалып, қандай кемшіліктер бар екені, қаншама техникалық жағдайларын көтеру, білім жағдайын көтеру, осы мәселелер қолға алудың барлығы сол жылы айқындалды. Соның нәтижесінде 2003-2004-те үлкен бағдарлама дайындалды. 2005-2010 жылға арналған мемлекеттік бағдарлама денсаулық сақтау саласын реформалау. Бұл жерде реформалаудың бірінші этабы оны толық сол заманауи техникалармен қамдандыру және соған лайықты жұмыс істей алатын азаматтарды оқыту. Сосын кейін екінші этабында сол бағдарламаның 3 жылдан кейін мынау уже медтехника дайын, медқұралдар, мамандар дайындалғаннан кейін тәуелсіз эксперттерді дайындау тұрды. Тәуелсіз эксперттер не үшін керек болды? Көптеген талас сұрақтар болды, азаматтармен арасында айқындау керек болды. Дәрігерлердің көрсеткен қызметтің сапасын анықтау үшін сол тәуелсіз эксперттер институты құрылды. Сол бағдарламаның аясында. Және осы бағдарламаның аясында денсаулық сақтау ұйымдарының, ол жеке меншік болсын, мемлекеттік болсын, өзінің аталған деңгейінде, мысалы емхана деңгейінде, аурухана деңгейінде, болмаса ауылдық дәрігерлік амбулаториялар өз деңгейінде, медпункттардың әрқайсысы өз деңгейінде қызмет көрсетуге қауқарлы ма деген бағытты анықтайтын аккредитация. Бұл 2009 жылы іске асырылды. Мысалы, 2008-де тәуелсіз эксперттер дайындалды. Сонымен бірге қатар әр медициналық ұйымдарда ішкі бақылау деген болды. Медицинаның өзін-өзі бақылау мәселесі ішкі аудит деп аталады. Көрсетілген қызметтердің сапасы мен көлемін қарайтын әр мекемеде өзіне соның алғашқы бастамасы сол кезде болды. 2009-да әр медициналық ұйымның өзінің аталған атына сай қызметі келе ме келмей ме осыны анықтау бойынша аккредитация өтті. Онда көптеген мекемелеріміз аккредитацияның жоғары деңгейге жете алмады. Екінші, үшінші деңгейде көрсете алатын мүмкіншіліктер болды. Соған байланысты соны көргеннен кейін 2009-да, 2010-дан бастап 2011-2015 жылға арналған Саламатты Қазақстан бағдарламасы. Бұл бағдарламада жаңағы біз аккредитация өткізген кезде, ішкі аудитті қойған кезде, тәуелсіз эксперттердің ойларын, талдауларын бәрі жинақтаған кезде, бізге алдымызда медицинаны дамыту үшін бұны материалдық жағдайын туралау керек болды. Материалдық жағдай немен шектеледі? Әрбір дәрігердің ақысын, қызметін ақысы, олардың жалақысын көтеру, мотивация беру керек болды. Олсыз медицинан көтеру мүмкін емес. Әлемдегі басқа медициналарды салыстырсаңыздар, дамыған елдерде ең көп жалақы алатын кәсіптің бірі медицина. Ол талассыз ешкімнің несін көруге болатын нәрсе. Сондықтан осы мәселелерді қалпына келтіру үшін Саламатты Қазақстан бағдарламасы кіріп, бұл жерде ең алдымен есептеуге ыңғайлы болатын стационарлық көмек болды. Тегін кепілдендірілген көмек көлем шеңберінде төлемдер жүргізуге бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесі деген жүйе енгізілді. Бұл жерде әр бір ауруды, мысалы аппендицит болсын, сол бір жалпы гастрит болсын, қай-қайсын болса да бағасын шығару керек болды. Нақты қанша шығын кетеді. Сол шығынды сол бойынша төлемдерді жүргізіп, өйткені медицинада осылай сандық неге өтпесе, сапасын туралау мүмкін болмағандықтан, сол барлығын үлкен жоба бірыңғай ұлттық денсаулық жүйесі деп аталатын жүйе енгізіліп, нақты тарифтер бойынша төлем жүргізу басталды. Осыны жүргізу аясында болашақтың дамыған елбасының өздеріңіз білесіздер, үлкен алға қойған мемлекетіміздің амбициясы болды, 50 елдің қатарына кіру мәселесі. Соның аясында біздер дамыған 30 ел бар ғой, Европалық одақ, экономикалық одақ. Солардағы осы жүйе, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі оларды
көптен бер қалыптасқан, мысалы, негізгінде Германияны 100 жылдан бері осы мәселе келе жатты. Басқа жаңа дамыған елдер салыстыра отырып, бұл Германияның несінен Швейцария өздеріне апробация жасап ендірген осы жүйе. Біздер сол жүйе бойынша біздерді мемлекет тарапынан оқытты. Қосымша барып көрдік, қалай жүретін соны әкеліп, өзімізге жаңағы әр топ бойынша клиникалық шығындық топтар деп атайды ауруларды бір топтандыру. Мысалы, кез келген қайта-қайта неге тоқтағанда, мысалы, аппендицит десек, аппендициттің 10 шақты түрі бар. Болмаса грыжа десек, оның да бір 10 шақты түрі бар. Соларды бір топқа біріктіріп, мысалы, ең төменгі несі 100 мың теңгеден болса, мысалы 40 мың теңгеден 100 мың теңге дейін болса, осы аралықты бір топта, осында клиникалық шығындық топтарды есептеп, сосын осы әлеуметтік сақтандыру жүйесіне өту мәселесі бастапқы сол кезде көтеріліп қаралды. Сол бағдарлама аясында, Саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында. Сөйтіп ол бағдарлама бойынша жаңағыдай қойылған талаптар орындалғаннан кейін келесі кезеңге өту керек болды. 2016-2019 жылдарда жаңа ары қарай денсаулық саласын ары қарай дамыту бойынша денсаулық бағдарламасы қабылданды мемлекет тарапынан. Сол денсаулық бағдарламасы аясында осы жүйені қазіргі денсаулық сақтау жүйесін қалыптастыру мәселесі толығымен шегіне жетті 16-19-да. Өткен 15-ші жылы елбасының жарлығыменен қараша айда міндетті әлеуметтік сақтандыру заңы қол қойылды. Қол қойылғаннан кейін, бір жылдан кейін осы міндетті әлеуметтік сақтандыру қоры құрылып, өзінің жұмысын 17 жылдың күзінен бастап жұмысын бастады. Төлемдер өздеріңізге белгілі, 17 жылдың 1 шілдесінен бастап жұмыс берушілер мен мемлекет тарапынан әлеуметтік әлсіз топтарға қаржы бөліне бастады. Бірақ бұл жерде де тұңғыш президент күніне орай қоса айта кету керек елбасының еңбегін. Сол кезде де дайындық жұмыстары 16-шы жылы жүріп 15-тен басталды, 16-да толығымен жүріп біздер 17-ші жылы кіргізуіміз керек болатын бұл жүйені. Бірақ сол кезде 2,5 миллионнан 3 миллионға дейін халқымыз бұл жүйемен қамтылмай қалатын қауіп туды. Өйткені біреулер хабардар, біреуінің жұмысы айқындалмаған, мәртебесі белгісіз, өзін өз қамтыған азаматтар бар. Осындай топтарды анықтай келген кезде 2,5 миллионнан аса адам бұл жүйеге қамтылмай қалып кету қатері болды. Сондықтан елбасы шешім қабылдап, осы 2,5 миллион халықпен толықтай жұмыс істеп, ертеңгі күні қандай даже ішіндегілер тіркелмей қалғанда да қызмет ала алатын мүмкіндіктерін қарау мәселесі бойынша толықтыруға тапсырма беріп 2020 жылға дейін ұзартқан болатын. Содан міне 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап осы жүйе толыққанды жұмысын бастады. Бұл жүйенің бір өзінен өзі осы жүйе былай келгенде жаңа айтып өткен бағдарламалар аясында қосымша мынау цифрлық медицина қатар жүріп отырды. Цифрлық медицина қатар жүріп отырды. Одан кейін жаңа Саламатты Қазақстан аясында уже 2005-2010-да уже бір инвентаризация өтті, кадрлар дайындалды, ішкі аудит, аккредитация өтті. Осының барлығы нәтижесінде 10-11 жылдар материалдық база күшейгеннен кейін қазіргі таңға бәрімізге белгілі біздің кардиохирургиялық қызмет қалай дамыды, ортопедиялық қызметтер қаншама дамыды. Қазір нейрохирургиялық қызметтер соның барлығы сол кездерде басталды дамып, сонымен бірге қатар цифрлық денсаулық сақтау саласы электрондық жүйе дамып отырды. Бұл жерде даму неден не берді бізге? Бұл барлығыне прозрачный. Айқын, ашық түрде көре алуға мүмкіндік берді. Мысалы, кез келген аурухана емдеген ауруын, мысалы, денсаулық сақтау басқармасы, біз қажетті кезде денсаулық сақтау министрлігіне дейінгі деңгейде онлайн көре алады. Жаңағы көрсетіліп жатқан қызметті орталықта отырып көру
оның сапасы қалай, қай деңгейде, қалай жүргізіп жатыр? Ақшасы қалай кетіп жатыр? Кейін екінші мәселе тұр, бірінші жаңағыдай сапасын көрдік. Сосын кейін енді ақша жағы қалай барып жатыр, қалай жетеді. Оны да сол ашық түрге өткізуге еңбектеніп, 17-ші жылы толықтай барлық медициналық қызметтердің жүйесі осы төлемдер бойынша электронды жүйеде төлеуге мүмкіндіктер алдық. Қазір 19 жылдан бастап барлығын бүкіл денсаулық саласындағы төлемдер осы цифрлық деңгейде барлығына құзыреті бар мекеменің барлығына қол жетінді. Енді қазір осы 20 жылдан бастап жаңа ашылғаннан кейін біз не көрдік? 20 жыл көрдік, бұның енді бір адами қазинелерді алпыстау керек болды. Человеческий риск, то есть влияние дейді ол. Соны алпыстау мәселесінен жұмыс жасалып, қазіргі таңда осы биыл алғаш рет сатып алу жүйесі электронды түрде өткелі отыр. Мысалы, ол жерде қалай, әр мекеменің өзінің мүмкіншілігі бар. Төсегі бар, осы емхананың қабылдау мүмкіншілігі бар, мамандары бар, басқа сол бойынша барлығын мекемелер бүкіл көрсеткіштері электрондық базада тұр, біз содан алып саламыз, соған байланысты қазір қойылған жасанды интеллектуалдық жүйе оны өзі бөліп береді. Соған қанша адамға, қандай түр біз салған, мекеменің берген данные бойынша салған ені, сол қарысын өзі шығарып беретіміз, деңгейге дейін жетіп отырмыз. Бұл деген, енді бұл тек қана біздің өзімізде Қазақстанда осындай жылдам дамуға өзіңіз білесіз, біздің алғашқы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлының талаптары өте биік болды. Және қадындап біздер оны, мысалы, бізде мынандай ой болған. Швейцария, мысалы, 200 жыл болған мемлекет, олар енді кіргізіпті деген кезде, бізде жоғары басшылықтан айтылған. Біздер үшін ондай уақыт жоқ. Біз егер ол уақытты күтетін болсақ, әлемде соңында қалып қоямыз. Сондықтан олардың 100 жылын біз мүмкіндігінше жақын соларға деңгейде игеруіміз қажет. Сондықтан бізде ондай мүмкіншілік жоқ. Бізде тек қана талап, соны халыққа жеткізу жылдам. Осы мәселесі ең негізгі болып тұрды. Соның сол нәтижесінің арқасында мен ойлаймын, осы қол жетулікттер осы деңгейге қазіргі таңға жетті. Өзіңіз білесіз, бұрын осыдан 8 жыл, 9 жыл бұрын қазір кардиохирургиялық операция осы бір қаланың өзіне 2,5-3 мың жасалса, баяғыда сол кісілердің 70% өмірден өтіп кететін, көмек көрсетіле алмай. Қалған бір 20-30% Астанаға немесе Алматыға жетеді, болмаса шетелге барады, болды. Қазіргі таңда Құдайға шүкір Қазақстанның кез келген қаласында, облыс деңгейінде осы кардиохирургия түгел жолға қойылған. Одан кейін қаншама аяқтары сынып, травма алып, қолдары сынып мүгедектер болған бар еді. Қазіргі кезде буын ауыстыру деген кез келген ол да уже барлық облыстарда қол жетімді болды. Сонымен қатар қазір мына инсульттардан адамдар парализовать етіп жұмысынан айырылып қалып жатты. Қазіргі таңда үлкен қалаларда, оның бірі біздің Шымкент қаласында, қазір үлкен нейрохирургиялық орталықтан Астанадан мамандар шақырылып, осында әкімнің тапсырмасымен мегаполис деңгейіне көтеру мәселесінде қазір сондай миға нейрохирургиялық операциялар басты ашпай ақ жасалып жатыр, тамыр арқылы кіріп. Сондай бір үлкен-үлкен жағдайдың барлығы, оны атап өту керек. Біз осыншама шикізатты игере отырып, не алып кетеміз деген сұрақтар көп қойылады азаматтарда, но онымен қатар әрбір емнің шығыны орасан қаржы, оны түсіну керек. Мысалы, жаңа жүрекке жасап жатқан операциялардың бір қарынша деген бір искусственный жыл, соны ауыстырудың біреуінің өзі 36 миллион теңге тұрады. Бір адам, ол қаншама адамға қазір осы күнде ауыстырылды. Сондықтан кейде айтады, медицинаға бәленбай миллиард бөлінді қайда дейді. Мысалы, кардиохирургияның операциясы ең кемі миллион. Әйтпесе, жаңағыда ең алды 52 миллионға дейін ба, сондайға жетті ол. Орташа 10 миллион, 12 миллион деңгейінде жасалынатын оталар бар. Оның барлығы қазір бұрынғыда кеспейді, жармайды, түрлі-түрлі жолдар, техника дамыған, ангиограф.
он жасау үшін ангиограф әкелу керек. Ангиографтың әрқайсысы, мысалы, 250 мыңға бір ангиограф керек болса, біздің 10-түстікі бір 4 үй керек. Қазіргі таңда оның өзі 2 үй ғана тұр. Оның әрқайсысы миллиард тұрады, миллиардтың үстінде. Оны қызмет обслуживать ету керек. Осының барлығы сол сияқты, қазір мына нейрохирургиялық операцияларға сондай навигационный құралдар. Осының барлығы бұл осы әлеуметтік мәселеге жағдайға мемлекет тарапынан көңіл бөлінген сезу керек азаматтар. Ну, енді қалған барлық нәрсені енді жоғары деп деңгейге деп айтпаймыз. Мысалы, біздің арамызда қазір мамандарда өзін өзін дамыту мәселесін қою керек тұр. Өйткені өзіңіз білесіз, 85-90% маман, одан кейін бір 10-15% мамандар әлі күнге дейін өзін өзі дамытпаған, болмаса мүмкіншілік болмады, не себептен дамытпаған. Осы мәселелер қазір енді уже бұрын бұл мәселені қарауға уақыт болмайтын. Қазір біздер көзіміз жетті, уже мына осыншама қаржы бөлінді, осыншама мүмкіндік берілді, жан жаққа оқуға жіберілді біздің Қазақстан мамандар, әсіре медиктер. Әр облыс өзі жеке бөледі қаржы, қосымша қалалар бөледі, әкімдіктер жергілікті осы білімдерін жоғарылату мәселесі бойынша. Соның арқасында біз қазіргі таңда медицина осы деңгейге жетіп отыр. Ендігі біз жаңағыдай уже көріп тұрмыз, арамызда әлі білімін толық жеткізбейді, немесе ол қазір өздері де түсініп келе жатыр дәрігерлер. Не ол осы жүйеде жұмыс істеу үшін әрекет жасайды, не жүйеден ауытқу керек. Ол оның қызметі сапалы болмайтын болса, қазір оған сұраныс түспейді. Өйткені осы даму мүмкіншіліктерінің арқасында 30 жыл дегеннің өзінде мына соңғы әсіресе 12 жыл 14 жылды айтуға болады. Осы әсіресе мына жаңа бірыңғай ұлттық жүйе, денсаулық жүйесі енгеннен бері мекемені таңдау мүмкіндігі берілді әр азаматқа. Қазір дәрігерді таңдау мүмкіндігі беріліп жатыр. Енді сондықтан енді азаматты уже дәрігерлер өзін өзі дамытпайтын болса, оған сұраныс болмайды да, ол келешекте тек қана дифференцированный төленетін болады қаржы. Ол өзін өзін жоғалтып алады. Сондықтан қазір үлкен нарықтық жүйеде медицина дамып келе жатыр деп айтуға болады. Сізге қосымша қояр сұрағым да жоқ, ауқымды айттыңыз. Енді бірақ бағдарламаның аясында бізде бір кішкене бір дәстүріміз бар, мынау камера. Үндеуіңіз, құттықтауыңыз, қандай да бір айтар сөздеріңіз болса, мархабат. Қала тұрғындары, енді осы қалада жасаған соң біз қаланы, жалпы қазақстандықтар барлықтарыңызды мынау осы бүгінгі сөйлесу барысында пайдаланып, ертең келе жатқан тұңғыш президент күнімен құттықтағым келеді. Барлықтарыңызға елімізде амандық болсын. Сосын кейін барлықтарыңызды мынау өз денсаулықтарыңызды қадірлеуге, қарауға шақырамын. Және мынау ақыры медициналық сақтандыру жүйесі болған соң сіздерде сақтандыру мәдениетіне қалыптасуға шақырамын. Ол дегеніміз не? Әр қайсыңызға мүмкіншілік бар, құрметті азаматтар. Кез келген мекемеге, медициналық ұйымға барған кезде сізге көрсетілетін қызмет тізімі, зерттеулер тізімі мен танысуға сіз құқылысыз. Сол қызметтер толық көрсетілмеген, көрсетілуін талап етіңіз барған жерден. Барлықтарыңызға, как дәрігер ретінде денсаулық тілеймін. Аман болыңыздар.